Қазірларыңызда жаңалықтар. Ассалому алейкум, студияда Жамбыл Зинолла және сурда аудармашы әріптесім Самалжан Темір. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес жөнінде кеңес өткізді. Бүгінде еліміз беделді халықаралық Греко ұйымына мүше. Демек, жауапкершілік жүгі арта түскен. Президент тамырын тереңге жайған індетпен күресті күшейтудің бес амалын ұсынды. Оның басында түрлі саладағы жемқорлыққа жол ашатын жағдайларға сапалы талдау жасауға жеттігі тұр. Бұл міндет бас прокуратураға жүктелді. Одан кейін тұрмыстық сыбайлас жемқорлықпен күрес тұр. Енді агенттік үкіметпен бірлесіп, тұрмыстық жемқорлықпен күрес жөніндегі жол картасын әзірлейді. Мемлекеттік қызметті цифрландыруда өзекті, бизнесті қорғау мен қоғамдық бақылауды күшейту де сыбайлас жемқорлықпен күресте оң нәтиже береді. Президент аталған жұмыстарды еш созбалаңға салмай, қарқынды түрде жүргізу қажет деді. Елімізде Қазейт Қазақстандық халықаралық даму агенттігі құрылады. Жаңа ұйымның басты міндеті басқа мемлекеттерге көмек көрсету. Бұл туралы Сыртқы істер министрлігінің өкілдері хабарлайды. Коммерциялық емес агенттіктің жарғылық капиталы республикалық бюджет есебінен қалыптасады. Ұйымды құруға 138 миллион теңге жұмсалады. Мұнда халықаралық бизнес саласында тәжірибеден өткен 15 маман қызмет етеді. Алдымен Орталық Азия мемлекеттеріне көмек беру шаралары қолға алынбақ. Министрлік өкілдерінің айтуынша, тек гуманитарлық көмек емес, басқалайда қолдау болады. Мысалы, студенттерге грант бөлу және медицина саласында әріптестік орнату жоспарланған. Жалпы тәуелсіздік жылдары Қазақстан, Ауғанстан мен басқа да дамушы елдерге 500 миллион доллардан астам қаржыға көмек көрсеткен. Дамуға ресми көмектің гуманитарлық және басқа да көмектерден ерекшелігі экономика мен адам капиталды дамытуға бағытталады. Және бұл ұзақ мерзімді жобаларға арналған. Ал гуманитарлық көмек өзекті мәселе туындаған кезде ғана жіберіледі. Дамудың ресми көмегі сыртқы саясатты нығайтудың құралы деп айтуға болады. Әлемде қазір бір-біріне қол ұшын беру, қолдау көрсету маңызды болып тұр. Қазан айында еліміздегі мегаполистерде 2700 орындық 13 модульді инфекциялық аурухана салынады. Бұл COVID-тің жаңа толқынына дайындық шараларының бірі. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың айтуынша, бірыңғай дистрибьютор медициналық ұйымдарға 30 қыркүйекке дейін 2 айға жететін қор жасақталмақ. Оған 24 миллиард теңге бөлінді. Қазірдің өзінде ел аумағындағы дәріханаларда 10 миллион дана дәрі-дәрмек бар. Ал Самұрық Қазына фармациясында республикалық тұрақтандыру қоры құрылды. 11 өңірлік қор жұмыс істеп тұр. Ауруханаларға қосымша 2,5 мыңнан аса өкпені жасанды желдету аппараты алынды. Оның 1500 отандық өнім, 24 мыңға жуық төсек орын оттегімен жабдықталды. Мамандар Қазанға дейін аудандық ауруханаларға түгелдей цифрлық рентген аппараты алынатынын жеткізді. Қапшағай қалалық ауруханасында пандемия басталғалы 1221 адам ем қабылдаған, 6 адам коронавирустан, 27 науқас пневмониядан көз жұмды. 634 тұрғын емделіп шықты. Дәрігерлерге Германия мен Ресейден келген білікті мамандар көмектескен. 63 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсететін бұл ауруханада 2 айлық дәрі-дәрмек қоры жасақталды. 11 өкпені жасанды желдету аппараты мен 23 оттегі концентраторы сатып алынды. Бұл жұмыстарға жергілікті кәсіпкерлерді белсенді түрде атсалысқан. Қазір 32 адам ем қабылдап жатыр, соның 31-і провизорлық стационарда болса, біреуі коронавирус инфекциясын жұқтырған науқас. Дәрі-дәрмек қоры бізде стационар ауруханада 2 айға дейін жеткілікті, реанимацияда 3 айға дейін жеткілікті. Жағдайларының бәрін орташа. ИВЛ аппаратты жатқандар жоқ. Жалпы енді айтарында осы аурухананың дайындығы жоғары деп санаймыз. Осы сапарымызда тағы бірнеше аудандарды, Талдықорған қаласындағы поликлиникаларды көріп, жаңағы мобильдік бригадалар қалай қызмет істеп жатыр, дәрі-дәрмекпен қалай қамтамасыз етті, дәрігерлерге жаңағы жалақыларын қалай төлеп жатқан сондай мәселелерді жалпы бірыңғай қараймыз. Батыс Қазақстан облысында наурыз айынан бері 6 мыңнан астам адам коронавируспен ауырды, тағы 500 адамның өкпесі қабынған. Медициналық қордан пандемия мен күрес шараларына 1,5 миллиард теңге жұмсалды. 6 мыңдай адам тест тапсырды. Қазіргі таңда өңірдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталды, жедел жәрдем қызметін шақырту 4 есеге азайған. Дегенмен сақтықта қорлық жоқ. Осыған байланысты облыс бойынша 115 мобильдік топ жұмысын жалғастырып келеді.
Облыс стационарларында емделуге ерекше жағдайлары үшін медицина қызметкерлеріне үстемақы төлеуге 227 миллион тенгеден артық, емделуге 386 миллион тенге, ПЦР диагностикаға 60 миллионнан тенге келісім шарт жасалған болатын. Жеткізушілерге көрсетілген қызметтер мен ерекше жағдайларға жұмыс үшін филиал қызметкерлеріне шамамен 503 миллион тенге бөлінді. Бұл бөлінген сомманың 35%-ын құрайды. Ал Семейде эпидемиологиялық ахуал тұрақталғанына қарамастан медициналық мобильді бригадалар жұмысын жалғастыра береді. Өйткені бұл топтың жұмысы өз тиімділігін дәлелдеді, дейді мамандар. Әсіресе жедел жәрдем үлгірмей жатқан тұста жұқпалы дерттің таралуын тоқтатып, науқастарға дер кезінде көмек жасауда маңызды қызмет атқарған. Шілде айында қалада 71 бригада еңбек етсе, қазір олардың саны 56-ға азайды. Екі айдың ішінде тұрғындардан 30 мыңға жуық шақырту түскен. Балауса Жұматаева 3 жылдық еңбек өтілі бар жас дәрігер. Мобильдік бригада құрамында сәуір айынан еңбек етіп жүрген ол, бастапқыда жұмыстың ауырлау болғанын айтады. Қазір қалада жағдай тұрақталған, дегенмен мобильдік топтар жұмысы тоқтаған жоқ. Бұрын науқастарды үйлеріне барып анықтап, дәрі-дәрмегін жеткізумен айналысса, қазір қауіпті дерттен емделіп шыққан халықтың денсаулығын бақылауға алған. Ең басында қорқыныш болды, әрине. Науқастар мен жұмыс деген кезде, ковид деген науқастар келген кезде, бірақ та қазір шараларын сақтанса, әрине, қиыншылығы жоқ. Өзіміздің қаражатымыздан тыс бөлінді, және де уақытымен төленіп отырды, өте жақсы сезілді. Ойлайым, дәрігерлерге өте көмек болған. Тойсыз қазақ болмайды, әрине, бірақ та мен ойлайым, осы аурудың алдын алған кезде, жеңіп шыққан кезде үлкен той жасау керек деп. Мобильдік бригада түсіндіру жұмыстарымен дайналысады, онлайн ақылы кеңес береді. Ең бастысы, карантиндік шаралардың маңызын ұғынсақ отарайдық, дейді дәрігерлер. Семейліктерде жаңа ережелерге ет үйрете бастаған қуантады. Қазір карантин деп жатыр ғой, маскамен жүріңдер деп жатыр, денсаулықты сақтау керек деп жатыр. Осында жаңа ережеге, жаңа өмірге үйрендіңіздер ме? Үйрендік енді, үйрендік. Керек бос, дұрыс па? Дұрыс. Бұл жағдай дұрыс енді. Қазір сақтау керек, Құдай берсе бәрі орнына келеді. Маска енді дайым, балалар қысым сынап жайып, потом, мұны, по-моему, КСК да беріп тұр. Ой, көп жүрмейміз енді, сол аяқ ауырып, бір-екі сағаттай жүреміз. Жақында мобильдік бригадалар жаңа көліктермен қамтылды. Қазір медицина қызметкерлері жұқпалы дерттің күзде болуы ықтимал, екінші толқынына дайындалып жатыр. Оған не дайындық басталды. Ол бастапқы алғашқы медициналық мекемелердің ішінде ол мобильдік бригадалар. Мобильдік бригадалар әлі жұмыс істейді. Ол мобильдік бригадалар кір зона мен таза зонада істеу керек. Және де өзіміздің жоспарлы жұмыстарымыз бар. Ол жоспарлы жұмыстарда істелу керек міндетті түрде. 3-4 ай болды жоспарлы аурулар көп онша қаралмай қалды. Бұған дейін шаһарда 71 мобильдік бригада болған еді. Қазір эпидахуалдың тұрақталуына байланысты 56 топқана жұмысын жалғастыруда. Қаладағы стационарлық емдеу мекемелерінде 93 науқас әлде емделу үстінде. Оның ішінде 18 адамның жағдайы ауыр. Ал үйге шыққандары оңалту шараларын қабылдап жатыр. Сондықтан сақтық шараларына немқұрайдылық танытпаған жөн, дейді дәрігерлер. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Жаһаннан бірер ақпар. Украинада коронавирус жұқтырғандар саны бойынша жаңа антирекорд тіркелді. Бір тәулік ішінде қауіпті вирус 1967 адамнан табылған. 28 науқас көз жұмды. Украинаның ұлттық қауіпсіздік және қорғаныс кеңесі осындай дерек келтіреді. Індет басталғалы бұл елде барлығы 96 мыңнан астам адам инфекция жұқтырған. Айта кетейік, бұған дейін ел президенті Владимир Зеленский Украина коронавирустың екінші толқын алдында тұрған ескерткен еді. Осыған байланысты ол тұрғындарды карантин талаптарын қатаң сақтауға шақырады. Грузия Түркиямен шекарасын бір жақты ашты. Жергілікті билік бұл туралы шілде айының аяғында мәлімдеген, үкіметті мұндай қадамға Аджари аймағындағы наразылық шарасы итермеледі. Себебі жыл сайын Түркияға маусымдық жұмысқа баратын өңір тұрғындары індеттен шекара салмай күн көрсе қиындаған.
Сондықтан акцияға қатысушылар билікке жұмыссыздық, банктік қарыз, $97 көлеміндегі бір жолғы жәрдемақы жағдайды жақсарта қоймағанын айтып, Түркиямен шекараны ашуын сұрады. Билік халықтың талабына құлақ асқармен Түркияға табыс табуға баратындар осы елден 3 айға ресми шақыру қағазы болу керек деген шарт қойды. Ал маусымдық жұмысқа баратындар мұндай талапты орындау мүмкін емес екенін айтады. Находимся в режиме ожидания. Қазір шекарадан өту үшін қолайлы сәтті күтіп отырмын. Отбасымды асырау үшін Түркияға барып жұмыс істесем бе деп едім. Бұған дейін ол елде үй тазалаушы болып еңбек етіп, айына шамамен $200 тапқанмын. Отбасымда 10 адам бар. Күйеуім мүгедек, зейнеткер. Қазір соның зейнетақысына ғана қарап отырмыз. Ал түрік жұмыс берушісінен шақыру қағазы туралы тек таныс керек. Ақша төлеу қажет деген естідім. Бірақ нақты еш нәрсе білмеймін. Індет Арменияның туризм саласына көп шығын әкелді. Мемлекет қазынасы қомақты кірісінен айырылып, сала қызметкерлері жұмыссыздар қатарын толтырды. Үкімет жергілікті туристік компанияларға дағдарысты еңсеру үшін қолдау бағдарламасын дайындады. Толығырақ келесі материалда. Арменияда нағыз туристік маусым қызған шақта дәмханалар мен алаңдар бос тұр. Турканпаниялар мен мейрамханалардың биылғы жарты жылдағы шығыны $1 миллиард жеткен. Дағдарыстан көп кәсіпкер бизнесін жапқан, алысын жалғастырғандар шығынды алып жатқан айтады. Туркомпания басшысы Лариса Мкаянның айтуынша, індет соңғы 20 жылда қол жеткен жетістіктің бәрін тасталқан еткен. Кәсіпкерлер енді шығынды азайтуға көшкен. У нас были огромные планы. Биыл жүзеге асырмақ болған жоспарымыз көп еді, бірақ карантиннен көп уақыт жоғалттық. Қазақстандағы саят тревелмен ірі жобалар құрып, қазақстандық туристерді қабылдауды жоспарлағанбыз. Саяхатшыларды алдымен 15-ші маусымда, содан кейін 15-ші шілдеде келеді деп күткенбіз. Енді еш нәрсеге үміттеніп отырған жоқпын, себебі әуе байланысы қалпына келмей, туризм жанданбайды. Кәсіпкерлер үкімет дамытуға жеттеп жиі айтатын ішкі туризмнен пайда жоқтығын айтады. Себебі ол, қызметкерлерге жақсы жалақы төлеп, компанияны ұстап тұратынды кірсе келмейді. Сондықтан шекараның ашылуын күткеннен басқа амал жоқ. Ал үкімет туризм саласына қолдау көрсету жобасын жақында ғана бекіткен. Құжаттың мақсаты жұмыс орындарын сақтап қалу. Что делает государство? Говорит, давайте я буду субсидировать, да? Билік қазір грант арқылы, болмаса жалақы қорының 33 немесе 25%-ын қаржыландырып, көмек көрсететін мәлімдеді. Көмек бір реттік емес, шілде айынан келесі жылдың наурызына дейін көрсетілмек. Мысалы, биыл тамызда сіздің компанияңызда қызметкерлер саны өткен жылдың осы айымен салыстырғанда көп болса, мемлекет жалақы қорының 33%-ын төлейді. Ал егер аз болса, қаржылай демеу 25% көлемінде ғана болмақ. Бірақ наурыз айында басталған дағдарысты ескерсек, мұндай талапқа барлық компания жауап бере алмайды. Сондықтан көптеген бірлестіктің мемлекет қолдауына емес, өз күшіне сенуден басқа амалы жоқ. Надо как-то посмотреть с нашей стороны тоже. Қазір мемлекеттің барлығына бірдей көмек көрсетуге қаржысы жоқ екенін білемін, бірақ үкімет біздің де жағдайымызды түсіну керек. Жалпы билік туризм саласына аз қолдау көрсетіп отыр деп ойлаймын. Бұл менің жеке пікірім. Мүмкін кей компаниялар мемлекеттің қолдауына ие болып, ұпайын түгендеп отырған шығар. Өз басым мұндай көмек алғанда көргенде жоқпын. Сарапшылар елге шетелдік саяхатшылар келесі жыл ғана келе бастайды деп есептейді. Ал елдің туризм қауымдастығының басшысы Михак Апрасяның айтуынша індеттен келген шығының көлемі $1.5 миллиард шамасында. Егер індет болмағанда, осы қаржының шамамен 20% мемлекеттің қазынасына түсіреді. Ғани Мұқаш, Лаура Жүспекова, Давид Атаян, Хабар 24, Армения. Мали президенті Ибрагим Бубакар Кейта отставкаға кетті. Онымен қоймай парламент пен үкіметті таратады. Мали басшысы тұтқынға алынғаннан кейін осындай мәлімдеме жасаған. Айта кетейік, 18 тамызда Малиде әскерилер бүлік бастаған еді. Олар президент резиденциясын басып алып, мемлекет басшысы мен премьер-министрді тұтқындады. Осыған байланысты Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысын дөу жасап, конституциялық тәртіпті тез арада қалпына келтіруге және мемлекет басшылығын босатуға шақырды. Ал Африка одағы мен Батыс Африка мемлекеттерінің экономикалық қауымдастығы Малимен арадағы шекараны жауып, экономикалық байланысты уақытша тоқтатты. Мен өз өкілетімді осы сәттен бастап тоқтату туралы шешім қабылдадым. Билікті сақтап қалу үшін елде қан төгілген қаламайын. Қазір аздаған жарнама, сәлден соң жалғастырамыз.
Хабармызды ел жаңалықтармен жалғастырайық. Бүгін елімізде педагогикалық білім беру бойынша республикалық кеңес өтті. Онда жаңа оқу жылына дайындық шаралары пысықталды. Атап айтсақ, карантин жағдайына байланысты онлайн білім беру жүйесіне дағдылану жайы сөз болды. Мәселен, ел ортадағы нөмір 53-ші мектеп лицейді 3000-ға жуық оқушы оқиды. Оның шамамен 10%-ы, яғни бастауыш сынып оқушылары, ата-анасының рұқсатымен офлайн оқу форматына ауыстырылды. Әр кезекші топтың құрамы 15 баладан аспайды, санитарлық талаптармен арақашықтық сақталады, ал 5-11 сынып аралығындағы оқушылар G Suite сияқты тегін платформалар арқылы қашықтан оқытылады. Қазіргі таңда күн тәртібінде оқушыларды дербес цифрлы құрылғылармен қамтамасыз ету мәселесі тұр. Кейбір отбасыларымызда жаңа компьютер техника мәселесі туындап жатыр. Дәлірек айтатын болсақ, қазіргі таңда сол сауалнама нәтижесінде бізде 210 отбасы айқындалды, көмек қажет. Яғни біз ол отбасыларға осы аптаның басынан бастап жаңағыдай компьютерларды таратуды бастадық. Компьютер және роутерларды. Роутерларды ендігі кезекте бізге келетін болады. Келген мезетте біз оны ата-аналарымызға таратамыз. Ал қазірше мектептің компьютерларын уақытша қолданысқа беріп жатырмыз. Ертіс өңірінде мектепке жол республикалық акциясы жалғасын тапты. Бүгінгі күнге дейін оқушыларға 1 миллион теңгенің көмегі көрсетілді. Осы жолы ұлттық волонтерлер орталығының мүшелері демеушілердің қаражатына өңірдегі ауыл аймақ балаларына кеңсе заттары, киім-кешек пен өзге де қажет заттарын жеткізіп берді. Әзірге көмек жетекші Кенжекөл және Павлодарская елді мекендерінің аз қамтылған отбасыларына көрсетілді. Сондай-ақ акция аясында ауыл мектептеріне термометр мен санитайзерлер сатып алынды. Жалпы облыс орталығындағы мектептердің 4000-нан астам оқушысы қолдауға зәру. Қазір олардың 3000-нан астамы мектепке дайын, қалғанына тамыз айының соңына дейін көмек көрсетіледі деп жоспарланған. Свыше миллиона теңге уже спонсорских средств. Демеушілер тарапынан 1 миллион теңге бөлінді. Бұл бюджеттен тыс қаржы. Біз көппалалы отбасылардың балаларын мектеп керек жарақтарымен қамтыдық. Олардың басым бөлігіне кеңсе заттары керек болып шықты. Қайырымдылық акциясы жалғасын табуда. Алдағы уақытта білім беру бөліміне түскен өтініштер бойынша жұмыс атқарылады. Маңғыстау облысында әлеуметтік жағдай төмен 100 отбасына азық түлік таратылды. Аймақ кәсіпкерлері көмекке зәру жанұяларға бірінші кезектегі қажеттіліктерін жеткізіп берген. Республикалық жақсылық жаршысы акциясына үлес қосқан меценаттар игі істі өңірлік кәсіпкерлер палатасымен бірлесе атқарып отыр. Азық түлік салынған себеттер Ақтау мен Мұнайлы ауданының тұрғындарына таратылды. Олардың тізімі жұмыспен қамту орталықтарынан алынған. Осы ретте карантинде тұрақты табысынан айырылған азаматтарға басымдық берілген екен. 6 балам бар. Пәтер жалдап тұрамын, не бізге көмектесіп атырына карантин жағдайында. Көп-көп рахмет. Алдағы уақыттарда да бола берсін сондай көмектер. Бүткіл республика бойынша бастау алған жақсылық жартысы акциясы Қарағанды облысына, Маңғыстау облысына келіп жатыр. Сондықтан біздер бүгін осы акцияны бастап, елімізде белді кәсіпкерлердің үлесімен жинақталған азық түліктерді барлық мына аз қамтылған отбасыларға, көпбалалы ата-аналарға жеткізуді мақсат тұтып отыр. Алматы қаласының 8 ауданында жастарға арналған мобильдік ресурстық орталықтар жұмыс істей бастады. Ресурстық орталықтар қаладағы жастар көп жүретін жерлерге орналасқан. Жұмыс іздеуші алдымен арнайы сауалнаманы толтырып, өзін қай салада көргісі келетінін жеткізеді. Сауалнама халықты жұмыспен қамту орталығына түскеннен кейін мамандар үміткерлерге хабарласып ұсыныстарын жібереді. Сондай-ақ бұл орталықтар 29 жасқа дейінгі қыз-жігіттерді жастар тәжірибесі бағдарламасына қатысуға шақырады. Мұндай орталықтар қаланың барлық ауданында 22 тамызға дейін жұмыс істейді. Біздің орталықта тек қана жұмыспен қамту емес, сонымен қатар жастардың уақытын тиімді өткізумен де айналысамыз. Мысалға бізде бұл жерде психолог мамандары, және аудандық координаторлар отыр. Яғни жастарға бос уақытты қалай тиімді, мысалға мастер-классқа қатысу, тіл білдік білімді алу, немесе басқа бұйымдарды жасап үйрену бойынша, сонымен қатар семинарларға қатысуда. Яғни дұрыс сөйлесе білу, резюмені дұрыс құрастыра білу, соның барлығын үйретеміз. Яғни бұл жастарға мобильді түрде болғандықтан өте тиімді және керек. Ақтөбе су қоймасында құстар қырылып жатыр. Бұлай деп әлеуметтік желіде жергілікті тұрғындар дабыл қақты. Денелерінде ешқандай жарақат жоқ, атқанға да ұқсамайды. Дегенмен ондаған шағаланың бірден қырылуы күдік тудырады.
тұрғындар құстардың өлуіне жақын маңдағы өндіріс орындар себеп болуы мүмкін дейді. Қазір оқиғаны құзырлы орган мамандары тексеруге кірісті. Елордада авто кинотеатр ашылды. Қала билігі тұрғындарға арнап Астана Арена стадионы маңында арнайы алаңқай бөлген. Ол жерге алып монитор орнатылды. Енді кез келген адам өз көлігімен келіп отандық және шетелдік кинотуындыларды тегін тамашалай алады. Планируем по два показа в день. Бір күнде екі фильм көрсетеміз. Тұрғындар кешкі сағат 8:30 мен түнгі 10:30 кезінде осында келіп, отандық және шетелдік туындыларды тамашалай алады. Бұл шара тамыздың 22-сіне дейін жалғасады. Алдағы үш күнде еліміздің басым бөлігінде күннің райы құбылмалы болады. Оңтүстік циклонның келуімен найзағай ойнап, жауын-шашын түседі деп хабарлайды Қазгидромет. Ал апта соңында еліміздің оңтүстік батыс аймағында қатты нөсерлетеді. Сондай-ақ екпінді жел тұрып, бұршақ жауы мүмкін. Содан кейін қысқа мерзімді антициклон жылжып, жауын шашын тоқтайды. Дегенмен елдің батысында ауа температурасы төмендеп, кей аймақта күшті жел соғады дейді синоптиктер. Естеріңізге саламыз, жақындарымызға және айналамыздағы адамдарға жанашыр болып, маска киюді ұмытпайық. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.